Сәлеметсіздер ма, құрметті көрермендер? Бүгін біз арнамызда Қазақстанда және әлемде болып жатқан жаңалықтарға шолу жасаймыз. 20-дан аса апат, 100-ден аса адам өлімі. Лакшми Миттал Қазақстанға қалай келді? 17 тамызда Қарағанды облысындағы Шахтинск қаласында орналасқан Қазақстан шахтасында өрт болып, 2 қызметкер өлі табылды. Шахта ArcelorMittal Теміртаудың көмір департаментінің құрамында. Алып компанияның басшысы үндістандық кәсіпкер Лакшми Миттал. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов ArcelorMittal компаниясының инвесторы Лакшми Митталдың елде одан әрі қалуының мәні жоқ екенін айтты. Жылдан жылға біз өндірісті қолдауға жұмсалатын инвестицияның азайып жатқанын байқаймыз. Ал апаттар болса жиі орын алып, адамдар өліп жатқанын көріп отырмыз. Қазір бұл кәсіпорынның иесін ауыстыру мәселесі көтерілуде. Бұл инвестордың әрі қарай Қазақстанда қалуының маңызы жоқ. Өкінішке орай бұл өндіріске, өнеркәсіптік қауіпсіздікке, кеніштердегі металлургиялық өндірістегі еңбек қауіпсіздігіне деген көзқарасына байланысты, деді Смайылов. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Олжас Ордабаев елімізде тұрғындардың 85 мың теңге жалақыға өмір сүре алатынын айтты. Әрине 85 мың теңгеге өмір сүруге болады, бірақ қазір әр салада еңбек ақының мөлшері өсу керек. Осы методикамен біз қазір айналысып жатырмыз, деді ол. Вице-министр, ал сізге осы ақша жете ме деген сұрақтан жалтарып кетті. Қазақстандықтар су тапшылығы мен тұрақсыз ауа райына дағдылануы керек. Сарапшылар жаһандық жылынуға байланысты дабыл қақты. Қазгидромет РМК ғылыми зерттеу орталығының директоры Нұрлан Абаев Қазақстанда ауа температурасы әлемдік көрсеткіштерден 2 есе жылдам көтеріліп жатқанын алға тартты. Маман қазақстандықтардың тұрақсыз климатта өмір сүруге дағдылануы керек екенін алға тартты. Айтуынша, бұл халықтың денсаулығына да, ел экономикасына да әсер етеді. Себебі өзендерде судың аз болуы және бұның қанша уақытқа жалғасатынын ешкім болжай алмайды. Маман мұздықтардың тарылуы мәселесінде атап өтті. Айтуынша, бұл ғасырдың ортасында өзен ағынының бұдан да көп төмендеуіне әкеліп соғады. Тіпті алдағы жылдары оңтүстік өңірлер халқының шамамен 20% солтүстік өңірлерге көшуге мәжбүр болуы мүмкін. Қызылордада 3 баланың анасын күйеуі қатыгездікпен өлтірген кезде әрекетсіздік танытқан полиция қызметкері сотталды. Қаза тапқан әйелдің туыстары 15 полиция қызметкеріне қатысты қылмыстық іс қозғауды талап еткен болатын. Марқұмның жақындарының айтуынша, олар мүмкіндіктері бола тұра қылмыстың алдын алмаған. Айта кетсек, оқиға 2022 жылдың 3 тамызында болған. Өзінің туған күнінде 27 жастағы Ажар Шадиева жұбайы Руслан Отарбаевпен жанжалдасып қалады. Ер адам әйелін әуелі кеш өтіп жатқан клубтың ішінде, одан кейін көшеде аяусыз ұрған. Салдарынан Шадиева көз жұмған. Наурыз айында Отарбаев 12 жылға сотталды. Қызылорда нөмірі 2 сотының баспасөз қызметінің мәліметінше, сот оқиға орнында кезекші болған сотталушы К болған тәртіпсіздіктерге қарамастан оларды әкімшілік жауапкершілікке тартпаған. Ғалымдар жан-жақты зерттегелі Алматы облысы Жамбыл ауданындағы үлкен ауылын атом электростанциясын салу үшін қолайлы өңір деп таныған. Қазір елді мекендегі көп қабатты 20 шақты үйде ғана адамдар тұрып жатыр. Дегенмен стратегиялық нысанды кім салатын әлі нақтыланбады. Үміткерлердің арасында Корея, Франция, Қытай және Ресей бар. Талиптер Ауғанстанда саяси партияларға тыйым салды. Талиб үкіметіндегі әділет министрі Абдул Хаким Шарай бұндай шешімнің қабылдануын партияларға арналған шариғат негізі жоқ екенін байланыстырды. Сонымен қатар Ауғанстан халқы партияларды қолдамайтынын мәлімдеп, бұл тыйым халықтың қызығушылығына қайшы келмейді, дейді. 2021 жылы талиптер Ауғанстан билігін басып алғанға дейін елде 73 саяси партия болған. Дегенмен партия көшбасшыларының көбі елден кетіп қалды. Мамандар адамға салған шошқа бүйрегі алғаш рет ағзаға еніп қалыпты жұмыс істеді. Алабама университетінің ғалымдары адамға генетикалық түрлендірілген шошқаның 2 бүйрегін салды. Мүшені ауыстыру отасы сәтті өтті. Мамандар бұл отаны бұрын миы өлген адамға отбасының рұқсатымен жасаған. Медицина тарихында алғаш рет донорлық органдарды организм қабылдап, тіпті қалыпты жұмыс істей бастаған. Яғни зәр шығару жаңа иесінің денесін улы қалдықтардан тазарту жұмыстарын мүдірмей орындады. Украиндық жасанды интеллектімен басқарылатын Skynet дроны пайдалануға берілді. Бұл дрон 2,5 килограмм жүк алып жүре алады және автономды түрде ұша алады. Яғни өзінің көздеген мақсатына оператормен байланыс үзілген жағдайда да жетеді.
Міне құрметті достар, бүгінгі қысқаша жаңалықтарымыз осындай болды. Арнамызға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, пікірлеріңізді қалдырып отырыңыздар. Біз сіздерді Қазақстанда және әлемде болып жатқан жаңалықтармен таныстырып отырамыз. Ендеше біздің арнамыздан алысқа кетпеңіздер. Көріскенше күн жақсы. Елімізде тек қана тыныштық болсын.